Тікелей эфирде іскер хабары, армысыздар. Қазақстан аумағында кәсіпкерлерді қолдауға арналған 188 орталық жұмыс істеп тұр. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы сарапшылары орталыққа келген кез келген кәсіпкерге ақысыз қызмет көрсетіп отыр. Енді ғана бизнес ашсам дегендерге де бұл жерде есік ашық. Кәсіп ашу тәуекелге бел буу, бірақ біздің елде бизнеспен айналысқанға береке бар. Солай ғой. Таныс болыңыздар, бүгін іскердің іскер студиясында қонақта жеке кәсіпкер Ләззат Жақсылыққызы Бектұрымова. Қош келдіңіз. Ләззат Жақсылыққызы, сіздің бизнесіңіз тез тамақтану, былайша айтқанда, қазіргінің тілімен айтқанда, фаст-фуд тағамдар. Бұл бизнеске қалай келдіңіз? Идея неден туындады бизнес бастау туралы? Енді осы ой бұрыннан бізде ойымда болды. Осы бір бизнес ашып жұмыс істейік деп жолдасым екеумізден. Сосын бір жолдасымыз бізге ой салды. Осы 3-ші Евразия ойын сауық орталығында осылай жұмыс істеп көрсіндер деп, фастфуд сондай ашсындар деп, енді көбінесе отбасыдағылар тұрады ғой. Содан ой туып, осы жұмысты меңгеріп, кішкене сенімшілік болды басында, бірақ жолдасым қолдап, көмегімен осы жұмысты алға басып кетті. Біздің елімізге көбіне-көп тез тамақтану, фастфуд орындары, желілері франчайзингпен келеді. Демек, белгілі бренд Қазақстанға келеді, иә? Сіздің бизнесіңіз франчайзинг па, әлде бизнесті өзіңіз жүйелеп қойып алдыңыз ба? Өйткені франчайзингтің белгілі маркетингі дайын, есеп қисабы жасалған, брендтің аты бар. Сондықтан оларға бизнес жүргізу оңай. Ал сіз қалай еттіңіз? Франчайзинг емес, біз өзіміз ойдан шыққан ой осы. Өзіміз атында, дизайнда өзіміз тапқанбыз. Отбасымызбен бірге шетелдерге қыдырамыз, осы жерде мейрамханаға барамыз. Сол кезде Италия мен Мексиканың тағамдары өзімізге сүйсініп, ұнатып көреміз. Содан осы саламен, осы сферамен дейді ғой, енді өстіп, осы кафені бастап жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ атын бәрін өзіміз қойып, бәрін бастап кеттік жұмыс істеп. Атын қалай атадыңыз және неліктен ондай атауды таңдадыңыз? Аты латина. Осылай шешімге келдік. Италия, Мексика тағамдарына лайықты тағамдар бізде бар. Тез тамақтану орындары көбіне көп, адам көп жүретін жерлер. Автовокзал, аэровокзал, немесе аялдамаларда. Сіздің бизнесіңіз қай жерде орналасқан? Біздің бизнес Евразия ауданында орналасқан. Сол жерде бұрында... Астана қаласында? Астана қаласында ғой. Әзірге Астана қаласында ғой да сіздің бизнес? Астана қаласында. Бұрын олар районында ондай ойын сауық орталық болмаған. Содан біз біріншіден сол жерге шешім қабылдағанбыз, сол жерде ашуды, өйткені сол районда бұрын болмаған. Біріншіден, екіншіден көп адамдар отбасымен бірге серуендеп осындай ойын сауық орталықтарға барып серуендейді. Балдар кішкентай ойын ойтын жерлері бар, кішкентай бүлдіршіндер. Ата-аналар болса, өздері заттарын алып, шопинг дейді ғой, бос уақыттарын өткізіп, және бізге келіп тамақтанып, өстіп, уақытын өткізіп, демалыс уақыттарын өткізеді. Әрине, бұл коммерциялық құпия дегенмен де, шамалап айтқанда, шамамен айтқанда, жалпы бизнеске шамамен қанша қаражат салдыңыз, мүмкіндік болса, сонымен де біздің көрермендерімізбен бөліскеніңізді қалаймыз. Енді қаражат бірталай шықты біздің, бірақ өзің үмітімді ақтап жатыр. Демек қайтарымы бар? Иә, шүкір. Кәсіпкер ретінде бір жыл шамасында, ойлайым, осы шыққан ақшамыз, қаражатымыз өз ойдағыдай бізге қайтып оралып келеді. Демек табысты? Табысты, шүкір. Ләззат Жақсылыққызы, фаст-фуд, тез тамақтану орындары дегенде, жалпы кішкене екі ұдай пікір бар. Тәтті тағам тез дайындалады дегенмен де, бұл жаңағы концентраттар, қоспалар, нан тағамдар қолданылатын, белгілі бір тағамның сапасына қатысты екі ұдай пікір туындатады. Сіз дайындайтын өнім, тез тамақтану, фаст-фуд өнімдер. Осындай сапаға көңіл бөлем, жалпы қалай дайындалады, өнім шикізаты қайдан алынады? Сол туралы айта кетсеңіз. Біз өнімдерімізді осы өзіміздің Ақмола облысының аумағындағы шығарылатын шикізаттарды аламыз. Өткені өте біздің қасында өз дамыған тамақ жағындағы өнер
тамақ жағында шикізаттары. Соларды тез алып келеді, заказ береміз күн бізенді. Жылдам бізге алып келеді, қолайлы және қол жетінді бағамен алуға болады. Өзіміздің ұнымыз бар, Қазақстанда, Ақмола облысында өзіміздің сүтіміз бар дейді, шұжықтарымыз да бар. Жақсы, иә, сол өзіміздің заттарымыз бізге қолай. Енді, демек, сонымен қатар Ресейдінде кейбір шикізаттарын аламыз. Ол енді арасында қоса. Бірақ енді ешқандай дайын көбісі өлет, дайын жаңа котлет салат, гамбургтің арасына дайын консерт добавляйды, қосады дейді өлет, көбісі. Бірақ біз барынша өзіміз пісіріп, өзіміз дайындап, соусы болсын, котлеті болсын, салатыны, еті болсын, бәрі өзіміздің Ақмола облысынан шикізат шығарылатын заттардан сол жерден алып өндіреміз. Сол тамақтарды өнімге қосып, сөйтіп тамақтарды клиенттерге береміз. Таза тағам, адал тағам. Таза, адал, халял тамақ тағамдар. Отандық шикізатты қолданасыз. Иә, иә. Ресейден қандай шикізат алып отырсыз? Уақыттан енді біз ірімшікті аламыз. Оларды қосамыз. Өйткені сол ірімшік бізге жақсы пиццалар жақсы шығады. Оны енді. Бірақ өзіміз кімде қолданамыз, бірақ Ресейден шын не алатын десеңіз, ірімшікті жерден аламыз. Отандық кәсіпкерлермен келіссөздер жүргізіп жатыр ма? Иә, келісімшарт бар, жұмыс алған шығар. Жұмыс жүріп жатыр, солармен бірге келісімшарттарымыз бар, өздері әкеліп береді. Ешқандай қиындық жоқ. Тамаша, отандық кәсіпкерлер біздің отандық бизнесті дамытуға ынталы. Иә, иә, жақсы. Солай айтсын келіңіздер. Ләззат Жақсылыққызы, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жуырда 74 мыңнан астам осындай сіз сияқты кәсіпкерлік иелерінің арасында сауалнама жүргізді. Және сонда анықтағанымыз 34 мың маман жетіспейді екен біздің елімізге. Әсіресе қызмет көрсету саласына, иә, жұмысшы мамандықтар, қарапайым ғана мамандықтар. Сіздің бизнеске мамандар жеткілікті ме? Және оларды дайындау үстінде белгілі бір жүйеңіз бар ма? Жеткілікті. Біздің кәсібімізде қазір, біз енді кішкене кәсіпкеріміз ғой, жаңадан тәртіп әсіп кеткен 6 адам бар жұмыста, 2 аспазшы, 2 продавец кассир, администратор, бухгалтер. Сол өзіміз үлгеріп жұмысты, меңгеріп жұмыс істеп жүрміз. Қызметкерлерді қалай таңдайсыз? Біріншіден енді кәсіби сапалы, білімді, разряд дейді ғой. Мысалы аспазшы келетін болсақ, сонда разряды бар, жақсы білімі бар, сапасы бар адамдарды таңдағанды қалаймыз. Ең алдымен жеке куәлігі, санитарлық кітапшасы болғаны дұрыс. Өйткені адам документінің бәрі дұрыс болса, құжаттары дұрыс болса, жұмысы да дұрыс болады деп ойлаймын. Енді аспазшы өз жұмысын таза істеп, сапалы істесе, сол ең алдымен бірінші мен қоятын мақсатым сол. Құжаттар жөнінде сөз бастадыңыз, Ләззат Жақсылыққызы. Мына тамақтану орындарының иелері көбіне көп рұқсат құжаттарын алуда қиналамыз дейді. Сізде қалай болды? Сіздің тәжірибеде? Бізде ешқандай қиыншылық болған жоқ. Бәрі тез жақсы өтті, барлық құжаттарға келісім береді оған. Солардың бәрін тез алып, өзім ойдағыда жұмысты бастағанда ешқандай қиналған жоқпын. Демек жол ашық. Жол ашық. Істеге адамдарға жол ашық. Ынтасы бар болса, бәрін істеуге болады. Осындай, тамаша, осындай бизнесті ашқысы келіп, сіз сияқты ойы бар, идеясы бар, бірақ жаңағы ойланып жүрген азаматтарға сіздің жауабыңыз тұшымды жауап болды деп есептейміз. Және бизнес ашуға белгілі бір ықпал етсе, сіздің де бір үлесіңіз, отандық кәсіпкерлікті дамытуға қосқан үлесіңіз деп санаймыз. Енді бір сұрақ, мемлекеттік бағдарламалар бар, түрлі мемлекеттік қолдаулар бар. Сіз соны қолданып көрдіңіз бе? Жоқ, осы бизнесқа біз өз қаражатымызбен кірдік қой. Бірақ енді ешқандай мемлекеттік қолдаған жоқпыз. Бірақ болашақта енді кеңейсек, үлкен мейрамхана ашып жатсақ, біз кішігірім ғой. Сондай үлкен бір жұмыс ашылып жатса, сол кезде мемлекеттік қолдаумен программалар бар ғой, неше түрлі. Бөлісе отырыңыз, демек ондай жоспарыңыз бар ғой? Бар, бұйырса. Сондай болашақта жоспарымыз бар, соны қолданып шығармыз, бұйырса. Тамаша. Іскер әйелдер, іскер азаматшалар, жалпы бизнесте жүрген қыз келіншектер отбасына уақыт таба алмайды деп жатады. Уақытты басқарудағы белгілі бір құпияңыз бар ма? Бөлісесіз бе бізбен? Бәрі енді отбасымен жұмысты, бәрін бірге жұмыспен үйді
Ужасно, совмещать это болады. Шканда хиндомиз. Байланс друга болады. Шканда хиндомиз. Бірақ біздің балдарымыз кішкене өсті, үлкен ұлымыз 14-те, қызымыз 10-да, кішкентай қызымыз балабақшаға барады. Үлкен балдар өздері сабаққа барады, өздері келеді, сабақтарын оқиды. Жеке кәсіп болғаннан кейін, жеке бизнес болғаннан кейін, сол балдарға лайықты жұмысты жұмысқа барып, олар бос кезде біз үйге келіп, бірге үйде болып, демалыс күндері бірге боламыз. Ешқандай қиындық жоқ, бірге қосып, жұмыспен үйді жасауға ешқандай қиындық жоқ, жұмыс үйге болады. Ләззат Жақсылыққызы, шағында болса бизнесіңіздің, бір жыл, жылдың басында бастапсыз, бір жылда өткен жоқ. Дегенмен де, тәжірибеңіз бар. Біздің көрермендерімізбен бөлісе кетсеңіз, жалпы осы фастфуд тағамдарын, тез тамақтану орындарын ашқысы келетін азаматтар, бизнес бастау үшін қандай қағиданы ұстану керек? Мысалы, үш қағиданы атап өтсеңіз. Ең алдымен енді қандай қателіктерге жол бермеу керек? Енді әр әйел үйінен бала кезінен ата өзінің анасынан тамақ істеуді үйреніп, біліп шығады. Яғни, әйел адам тамақ жасауға ешқандай қиындығы жоқ. Оның тамаққа өнерге бір ерекше махаббаты, талабы болса, осындай фастфудты, кафені, осы мейрамхананы ашуға ешқандай қиындығы жоқ деп ойлаймын. Және де барлық аспаздық емес, қай сала болса да, қай бизнес болса да, өз ерекше құштарлықпен, өзіне сенімділігімен, ең алдымен сенімділігімен, сенімді болса, қай болса да, қай жұмыс болса да, бәрі алға жүре береді. Бастауға ешқандай қиындық емес. Ал бизнесмен, іскер азамат қандай қағиданы ұстану керек деп ойлайсыз? Бірінші кезекте. Бірінші кезекте өзіне сенімді болу. Мен істей алмаймын деп ойламау керек. Бизнесмен өз ойында нақты тұрып, алға жылжу керек. Алға жылжу. Сізде күмән болған жоқ па? Басында кішкене болды, бірақ кез оңай алып кеттім. Ешқандай қиын болған жоқ. Дегенмен тәуекел жасадыңыз. Тәуекел түбі жерге айып, өтесің де шығасың дейді ғой қазақта. Сіздің ісіңізге сәттілік тілейміз. Бірнеше жылдан кейін осындай тез тамақтану болсын, болмаса жалпы қоғамдық тамақтану орындары болсын, немесе үлкен мейрамхана болсын, ісіңіздің сәтті жүзеге асқанына куәгер болайық деген тілек арнағым келеді. Уақыт бөлгеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, осымен біздің сұхбатымыз тәмам. Эфирде жүздескенше, табысты болайық.